Облыста қарттар мен мүгедектерді қолдау айлығы қорытындыланып келеді. Айлық жыл сайын қазанның бірі мен қарашаның біріне дейін жалғасады. Өңірде осы 30 күн ішінде көптеген шаралар қолға алынған. Елдегі эпидемиологиялық ахуалға байланысты іс-шаралардың барлығы онлайн форматта ұйымдастырылды. Айта кету керек, бүгінде облыс бойынша 111 мыңға жуық зейнеткер бар, соның 2 мыңдайы жалғыз басты қария. 1 қазан дүниежүзілік қарттар күні. Ол оның шешімімен қабылданған. Біздің Ақмола облысында айлық өтеді. Бір ай, қазан айы толық қарттарды қолдау айы болып есептеледі. Сондықтан осы ай бойынша қарттарды қолдау, пенсионерлерді, зейнеткерлерді қолдау жұмысы жүріп жатады. Әр мекемеде бізде 144 бастауыш мекеме бар. Сол өздерінің қарттары бар, зейнеткерлер соларды қолдап, олар өздері жоспар жасайды. Біздің облыста да облыстың акиматы, қаланың акиматы қаулы қабылдаған осы айлықты қалай өткіземіз, қарттарды қолдау айын қалай өткіземіз деген сондай жоспар бар, шара бар. Соның ішінде көп нәрселер қамтылған. Ал енді биылғы жағдай кішкене қиындау болды. Пандемия, карантин, бәрі көбі онлайн қолдау болды. Дегенменен бәрі қолдап жатыр. Енді қандай не көрсетілді? Бірінші, мына бізде өзі бар жоғы 11 соғысқа қатынасқан ардагерлер қалды. Олардың бәрі әр мемлекетке тіркелген, шефтері бар. Олар сол де олар өз қолдады, құттықтады. Ол үйлеріне барып, айтып, ақшадай апарып, мақтай апарып қолдады. Сосын екіншіден біздің өзіміздің қалалық ардагерлер кеңесінде қор бар. Сол қордан біз 166 отбасына қаржыдай және недей тамақтай көмек бердік. Немен пакетпенен көмек бердік. Олардың бәрі тізімізде бар. Соны бердік. Сосын әр мекемелер өздері қолдап жатыр. Міне мәселе мынау біздің облыстық аурухана. Многопрофильный дейміз ғой, соның әр зейнеткерлерге олар 5 мың ақша шығарып, 2 миллион артық ақша шығарып көмектесті. Бәрін үйлеріне апарып, онлайн бұрынғыдай келіп жинап шай ішу деген қиын, дегенмен ол бәрін өткізіп жатыр. Басқа да мекемелер осылай өздерінің қарттарын қолдап жатыр енді. Қарттар мен мүгедектерді қолдау айлығы аясында облыс бойынша 43 мыңнан астам адамға әлеуметтік көмек көрсетілген. Игі шараға облыстық бюджеттен 177 миллион теңге қаржы бөлінген. В рамках празднования месячника пожилых биыл қарттар мен мүгедектерді қолдау айлығы аясында жалпы сомасы 271 миллион теңге жұмсалды. Оның 177 миллион теңгесі облыстық қазынадан қарастырылса, қалған 94 миллионы жеке кәсіпкерлердің бастамасымен жиналды. Кәсіпкерлердің қаржысына 54 зейнеткерге отын көмір апарылды. Тістеріне протез салынды. Ал мемлекеттік қаржыға зейнеткерлер мен мүмкіндігі шектеулі 30 адамның үйлеріне жөндеу жұмыстарын жүргізіп, 26 азаматқа курорттық аймақтарға демалуға жолдама берілді. Облыс бойынша 30 мыңға жоқ мүмкіндігі шектеулі жан бар. Оларға арнайы ем алып, ой сергітер орталықтарда қарастырылған. Мәселен, шаһардағы мүмкіндігі шектеулі балаларға көмек көрсететін медициналық әлеуметтік мекеме мемлекеттік қолдауға ие. Бүгінде орталықта психоневрологиялық ауытқулары бар және тірек қозғалыс аппараты бұзылған 74 мүгедек бала бар. Осы жылы мекеменің техникалық базасы жаңартылған. За эти годы у нас очень большая динамика. Соңғы жылдары біздің мекеме жақсы қарқында дамып келеді. Көбіне орталыққа балаларды ауыр жағдайда да әкеледі. Әсіресе төсек тартып жүре алмайтындар да көп кездеседі. Біз олардың аяққа тұруларына барынша жәрдем жасаймыз. Біздің мамандардың барлығы дерлік еңбек өкілдері 20 жылдан асады. Яғни педагогикалық құрам өте мықты. Балалардың емін тез табады. Нұрболат Егінбай осы мекемеге былтыр келген. Ақыл есінің дамуында аздап ауытқушылық болмаса, кішкентай батырдың өмірге деген құштарлығы жоғары. Өте белсенді, өлеңде айтады, суретте салады. Если взять индивидуально Егінбай Нұрболат, Нұрболат өте қабілетті. Осы уақыт аралығында ол жақсы нәтижеге қол жеткізді. Артикуляциялық гимнастиканы уақытылы орындап тұрады. Біздің орталықтағы әр бала әртүрлі күтімді қажет етеді. Сабақтарда олардың диагноздарына тікелей байланысты өтеді. Яғни бір сабақтың ұзақтығы 15-25 минут аралығында. Ал Нұрболат толық 25 минут оқиды. Қазіргі таңда орталықта 4 пен 18 жас аралығындағы 74 бала бар. Олардың 19-ы күндізгі стационарда. Балғындардың тең жартысының ата-анасының 4 көзі түгел. Тек мүгедек боп туға соң бас тартқан. Бүгінде сол балаларды ата-ана мейіріміне бөліп жүрген мамандардың еңбегі өлшеусіз. Айта кету керек, мекемеде 138
адам еңбек етеді. Мұнда балаларға 8 бағыт бойынша әлеуметтік қызмет көрсетіледі. Олар тұрмыстық, медициналық, психологиялық, педагогикалық еңбек, мәдени, экономикалық және құқықтық. 4 медициналық қызметкер олардың денсаулықтарына жауап берсе, 14 мұғалім дефектолог сабақ жүргізеді. Ал Қазанның 23 күні әлеуметтік қорғау жүйесі қызметкерлері өздерінің төл мейрамдарын атап өтті. Биылда жылдағы дәстүрге сай облыс орталығында салтанатты шара ұйымдастырылды. Сала мамандарын өңір басшысы Ермек Маржықбаев мерекесімен құттықтап, жыл лебізін жеткізді. Сондай-ақ жыл бойы үздік қызмет көрсеткен мамандар мемлекет басшысының халық алғысы және медалімен және облыс әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Жоғары марапатқа ие болған жандардың бірі Қымбат Ыбыраева. Ол Бұланды ауданына қарасты Купчановка ауылындағы арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығында аға медбике болып жұмыс істейді. Еңбек өтілі 39 жыл. Қызығы мен қиындығы қатар жүретін әлеуметтік салаға бар ғұмырын арнаған ақхалатты абзал жанның еңбегі еленіп президенттің медаліне ие болды. Мне нравилось всегда, я с детства любила. Науқастарды емдеп, мүгедек жанға қараймын. Қиындығы бар, енді қиындықсыз өмір болмайды ғой. Әр саланың өз ауыртпалығы бар. Міне соның бәрінен өтіп келемін, жұмысымды қатты жақсы көрем. Бар шарттестерімді бүгінгі мерекесімен құттықтаймын. Аймақта әлеуметтік қорғау жүйесінде 550-ден астам маман бар. Олар 3000-ға жуық ақмолалық отбасына қызмет көрсетеді. Мерейлі мереке қарсаңында жұмысына адал, қажырлы еңбек етіп жүрген мамандардың есімі еленіп, зор құрметке бөленді.